Жамбылда аудан әкімдері бірінен кейін бірі халық алдында есеп беріп жатыр. Жыл бойы атқарылған жұмыстардың нәтижесі жоғары дейді. Десе де кездесуге келген бұқараның базынасы бітер емес. Атқамінерлер айтылған уәждер межір уақытта шешімін табады деп отыр. Егін өсіріп, мал қараған дала еңбеккерлерінің табыстары көңіл қуантады дейді аудан басшысы. Былтыр ауыл шаруашылығында өндірілген өнім көлемі 37,2 миллиард теңгені құрап, нақты көлем индексі 108,3% жеткен. Өсімдік шаруашылығында 23,5 миллиард теңгені, мал шаруашылығында 13,6 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Халықпен кездесуде аудан әкімі пилоттық жоба туралы да айтуды ұмытпады. Бесағаш ауылы бар үлкен, былайша айтқан кезде жүк, осы пилоттық жоба іске асып, өзінің жемісін беретін болса, құдай қаласа барлық қалған облыстарға да, оның ішінде ауылдарға да, аудандарға да осы мәселе жайлап енгізілетін болады. Аудан басшысы халықпен жүздеседі деген соң қараша қалмай келіпті. Мәселесі көптен қордаланғандар, әкімнен көмек сұрады. Жарық жүргізу, көгілдір отынды кіргізу, жолдарды жөндеу, жұрт жиі қойған сұрақтар болды. Ал Шайдана ауылының тұрғыны кәсібім көркеймей отыр деп қапалы. Егін еккенмен су жетпейді деп налайды. Мен 2016-тан бастап егін шаруашылығымен мал шаруашылығына айналысамыз. И сол шаруа қожалықтан бізде егін егеміз. Екі жыл бадыра ектім, екі жыл құлша ектім. Өнім болмайды ешқандай. Қасқалдақтың қандайға апарамыз суды, біз аяқ апарғанша аяқтан су жоқ болады, жоқ қайтадан. Халық шағымын тыңдаған атқамінерлер алдағы уақытта мәселелер майшаммен қаралат деп қарашаны қуантты. Өткен жылдың қорытындысын айтып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Былтыр 11 ауылдың 35 көшесінің жолдары жөнделгендігін тілге тиек етті. Ал аудандағы 42 елді мекеннің 19-ына орталықтандырылған ауыз су жүйесі жүргізілген. Өткен жылы Ашыбұлақ, Тастөбе, Рахат, Қаракемер, Еңбек ауылдарына көгілдір отын кіргізілген. Биыл Өрнек, Ерназар, Жұмаш, Шайдана, Көлқайнар ауылдарына табиғи газ жүргізілмек. Әші жақсы берген Әділбек Самаликов, 77 News.